бірлік бар жерде тірлік бар екенін көрсетіп жүрген жомарт жандар бүгінгі таңда қала халқына көмек қолын созып игі іс атқаруда. Кентау қаласының тумасы кәсіпкер Қуанбаев Есенбек Мырзахметұлы, біз біргеміз, үйде боламыз акциясы аясында қаладағы аз қамтылған 100 отбасыға және де қалаға қарасты ауылдардағы 200 отбасыға көмек қолын созды. Мынау елімізде болып жатқан індетке байланысты, жаппай болып жатқан карантинге байланысты Құланбай Есенбек Мырзахметұлы деген азамат көмек қолын созып, біз біргеміз, үйде болыңыз деп, мынандай бүгінгі таңда болып жатқан жаппай карантинге байланысты өз кәсіпкер Кентау қаласының тумасы 1957 жылғы азамат осындай 300 отбасына мынандай продуктовый набор дейміз ғой, азық түлік тізімі бойынша 300 отбасына 7,5 тонна ұн, 1,5 тонна қант, 1,5 тонна күріш, 1,5 тонна май, еще 1,5 тонна шай, сосын 5 бетперде маскіден әр отбасына осындай горсовездің берген тізімі бойынша таратуды ұйғарды. Одан бөлек елді мекендерге айта өтетін болсақ, Кентау қаласына 100 отбасына, Қантағы елді мекеніне 35 отбасына, Байылдыр елді мекеніне 35 отбасына, Шанхай елді мекеніне 35 отбасына, Бүргем, Бала Бүргем бәріне 35 отбасынан 67-ші кварталды да қамтып, сонымен барына 300, барлығы 300 отбасына осындай продуктовый набор тізім бойынша, горсовездің берген тізімі бойынша таратуды ұйғарып отырмыз. Біз біргеміз, үйде отырыңыз деген көрсетпесіне қол созып, не көрсетіп, осы халыққа, Кентау тұрғындарына, Байылдыр, Қантағы, Қарнақ ауылдарына, Бүргем ауылына осы әр 300 семьяға арналған продукты пакет таратылып жатыр. Коронавирус дертінен бәріңіз абай болыңыздар. Үйден шықпаңыздар, мен осы таратылып жатқан продуктын жеп, аман есен бірге болайық. Әр отбасыға ұн, қант, күріш, май, шай және бетперделерден таратты. Қиын қыстау кезде демеу болған жандарға қала халқы дән риза, алғыстарын білдіріп жатты. Азық түлік беріп жатқан ағаларымызға рахмет, өзімде күткен жоқпын. Алғыс білдіремін, үйден шықпайық, біз біргеміз. Бала шағаларыңыз аман болсын. Жан жомарты отбасыларға рахмет, табыстарыңыз мол болсын, Құда қаласа осылардан амин сен шығып алайық. Көмек қолын созған Кентау қаласының тумасы Құланбаев Есенбек Мырзахметұлы алдағы уақытта Кентау қалалық емханаға 5 миллион теңге қаражатты қажет ететін төсек жабдықтар мен құрал жабдықтарды қамтуды жоспарлауда. Қаржылай 5 миллион теңге бөліп, мынау обсерватор жасап жатыр екен, карантинге байланысты 100 орындық больница емхана дайындап жатыр екен, соған бүкіл төсек орнын матрас, 100 матрас, 100 көрпе, 100 жастық, 200 постельный набор, ыдыс аяғын, салфеткісін, қағазын, чайнегін, пасудасын бәрін үшін 5 миллионға шақтап, сол больницаға және өткізіп жатырмыз. Енді бұндай осындай жомарт азаматтарымыз аман болсын, біз біргеміз деген осындай ұранмен халыққа осындай қиын қыстау кезеңде көмек көрсетіп атқан азаматтарымыз аман болсын, еліміз көркейе берсін, мына індеттен аман есен құтылып, тек жақсы күндерде қауышуға Алла жаза берсін. Әрине алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Бата халық қазынасы. Осындай сын сағатта деме болған жандарға халық алғыс айтып баталарын беріп жатты. Әрине бұл індетті бірлесіп, осындай игі әрекеттерімізбен ғана жеңеміз. Сондықтан халықты сабырға шақырамыз. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мемлекетте бизнесте азаматтардың денсаулығынан ештеңе аямауы керек деген болатын. Демек, барлығы жақсы болатынына сенеміз. Біз біргеміз.